Bugün 13-ші шілде әкем мен ағамның қайтқан күні. Жанаке болып едің тынысымыз, отаға берекелі ырысымыз, асқыртау кемпейілді жарқын бейнен кетпейді ерекше бір тұрысыңыз, жібектей мінезіңіз ашық еді, қолыңыз шебер іске батыл еді, жадырап балаларды көрген кезде көңіліңіз бұлақтайын тасушы еді, сағынып келуші едік сізді алыстан, асылып мойныңызға біз жарысқан, күн болып жананамыз күліп шықса, тәрізді бізге болдың ашық аспан. Сен бізге болушы едің жасыл орман, күн түспес дауыл өтпес мықты қорған, әкелік төгілген мол мейіріннен сығалай алмаушы еді қарлы боран. Жан әке, шынар едің паналайтын, жиендер келіп сені мазалайтын, ұлымның немересін сүйсем ғой деп кездерім болатынды армандайтын. Бөгденің ала жібін аттамадын, адалды жолды бізге баптағанын, ақ пейіл ақ көңілді жүзіңізді әр қашан есімізде сақтағаным. Келбетің сымбатына сай болатын, көңілін мамыражай жай болатын, серілеп домбырада ән салушен, рухани дүниенде бай болатын. Дәл осы 13-ші шілде күні әкемнің інісі Абылай да дүние салды. Ол да 59 жасында өмірден озды. Бұл сәйкестік пе, тылсым сыр ма, әлдене? Араға 20 жыл салып, інісі ағасының соңынан кете барды. Күн жылжып, міне бүгін 3 жыл өтті, қабірге көздің жасы сіңіп кепті, нұрланып жатқан жерін жарық болсын, ұрпағын өсе берсін болып текті. Ешкінге болмаушы еді жамандығын, жақын мен сүйген жарға адалдығын, ақ көңіл мінезінде алтын еді, біз сырттан тілеуші едік амандығын. Бақилық төрді ерте жалғадыңдар, алпысты көруге де жете алмадың, сағын сақта отырмыз біз көнігіп, тағдыр ісін басымызға салғанын. Ақылды үлгі етіп кеттіңіздер өнеге, мың ризамыз жеткізген бұл өмірге, қанша жылдар өтсе де пәк бейнелерін көңілге түйіп сақтаймыз біз жүректерде.